қайтасың. Кеш жарық, құрметті әріптестер, ата-аналар, мүмкін ата-аналарда бар шығар қазір. Кеш жарық, саламатсыз ба? Күшті, керемет. Белсенділіктеріңізге шынын айтсам ырза болып отырмын. Жарайсыздар, керемет. Мен өзімде уақытпен жүрген жақсы көремін, негізі. 9-да дедім, 9-да бастауға 1 минут кеткеннен кейін қосылыппын. Сәлеметсіз бе, баланы қалай тез минутқа оқытсам болады? Кеш жарық. Сіздер қосыла беріңіздер. Негізгі мен бірінші қозғап кеткім келіп тұрған тақырыбым. Сіздер оған дейін сұрақтарыңыз болса, ойланып қоятындарыңыз болса, қоя беріңіздер. Менің өзім бірінші бір тақырыпты қозғап кеткім келіп отыр. Сіздерге таныс ба? Мысалы, ата-ананың айтатыны нема? Сонда мұғалімі не үйреткен? Мұғалімің не түсіндірген? Еш нәрсе білмейсің деген сияқты сондай сөз тіркестері, сондай кері байланыстар барлығыңызға таныс ба? Әсіресе пән мұғалімдерімізде, мысалы, жаңағыдай ағылшын тілі, орыс тіліне келген уақытта мұғалімдер не үйреткен, бір ауыз орысша білмейді, ағылшын тілін білмейді деген сияқты сіздерге де таныс ба? Сол жөнінде кішкене түгел әріптестеріміз қосылғанша сол бойынша қозғап кеткім келіп отыр. Өйткені ата-аналарда бар шығар арамызда, болмаса сондай оқушылары, ата-аналары сондай кері байланыс жасап жатырған мұғалімдерімізде бар шығар. Қалай түсінік айтуға дағдыландырсам болады? Қазір мен бастаған тақырыбымды аяқтайын, одан кейін осы түсінік айту жайына да тоқталатын боламын, иә. Жаңағындай көбінесе кездесіп қалады, кейде ата-аналардың арасынан әкесі, болмаса айтып жатады, анасы, болмаса апасы кейбір нәрсені сұраған уақытта бала білмей қалды, сонда сенің мұғалімің не түсіндірген деген сияқты сондай да жағдайлар болып қалып жатыр. Кейде ата-ананың өзінен естіп қаламыз, ағылшын тілінен сұрап еді, бір ауыз аудармасын білмейді, болмаса орыс тілден сәлемдесуді білмейді деген сияқты. Соған кішкене тоқтала кеткім келіп отыр, оған ұзақ емес. Одан кейін тағы да бір ескертетінім, бүгінгі эфир тек қана 1 сағатқа жоспарлап отырмын. Өткендегідей жаңағыдай 2 сағат, 2,5 сағат отырып қала алмаймыз. Әнесен кішкене уақытпен де санасқаным дұрыс болып тұр. Өйткені бәріңіз де білетін шығарсыздар, онлайн курсым басталып кеткен. Мұғалімдерден кері байланыс аламын, одан кейін қайтадан түзету кері байланыс жасаймыз. Біраз уақыт кетеді, сол үшін уақытпен санасып отыруыма тура келеді. Жаңаға тоқтала кеткім келеді. Жаңағыдай мұғалімің мұғалімдер болғанмен бәріміз де ата-анамыз ғой, өздеріңіз де ата-анасыздар. Егер де мұғалімің не үйреткен сенің деп баладан сұрайтын болсаңыз, менің ойымша баланың мойнынан автоматты түрде жауапкершілік ығыса береді. Неге? Өйткені балада сезінеді, мен білмей қалсам, демек ол менің кінәм емес. Демек, мен білмей қалсам, ол мұғалімнің кінәсі. Я болмаса, ата-ана мені кінәламайды екен, мұғалімді кінәлайды екен дегендей балада түсінік қалыптасады. Дұрыс қой. Егер де жарайды, эфирді сақтауға әрекет жасаймын. Егер де ата-ана мұғалімің не үйреткен, не түсіндірген, сен балаға еш нәрсе білмейсің деген кезде балада айтып отырмын, автомат түрде сондай ойлар қалыптасады. Демек, ол менің кінәм емес, мен ұрыспайды екен ғой, мен білмей қалсам. Демек, мұғалімді кінәсі деген сияқты автоматты түрде баладан жауапкершілікті біз өз қолымызбен алып тастаймыз. Ал соның орнына бала білмей қалса, мұғалімің 45 минут бойы саған білім бергенін мен білем. Сенің мұғаліміңнің қандай білімді екенін мен білемін. Ал бірақ сен неге білмей тұрсың? Мұғалім жатта дегенде сен неге жаттамайсың? Сол ағылшын тіліне, болмаса орыс тілінің аудармасын саған жатта деп айтты. Айтпау мүмкін емес. Неге сен жаттамадың деп баланың өзінен сұрайтын болса, ол міндетті түрде жауапкершілікті өзінің мойнына ала бастайды. Өйткені мен білмей қалсам, ата-анам менің өзімді ұрсады деген сияқты түсінік қалыптасады. Қазіргі балалардың білесіздер түсініктеріне біздің ойымыздан ар жағына асып тұрады ойлары. Сол себептен мен ата-аналардан кішкене сол бойынша өтініш жасап кеткім келеді. Өйткені әріптестеріміздің өзі де ата-анамыз. Баланың өзінің мойнына алып тұрған жауапкершілікті өз қолымызбен алып тастамайық. Мұғалімді кінәламайық.
мұғалім кінәлі екенін біліп тұрсаңыз да, енді ол да пенде ғой, мұғалімнің бәрі де шатасуы мүмкін, шаршауы мүмкін деген сияқты, иә, мұғалімдерге де түсіністікпен қарауымыз керек. Бірақ бәрібір түсіністік танытып, мұғалімге жеке айтуыңыз мүмкін пікіріңізді, бірақ баланың көзінше емес. Баланың көзінше айтқаннан кейін, жаңағыдай сыныпта енді көбінесе болады ғой, видеороликтерді көрсетіп жатамыз, иә, қай семьяда, қай отбасында қандай тәрбие алып жатырған бала, түбінде қандай бала болып шығады, өте көп видеороликтер, иә, балаға көрсетіп жатамыз. Дәл сондай роликтердегі сияқты балаға біз түсіндіре білуіміз керек. Баланың жауапкершіліктен қашуына біз жол бермеуіміз керек. Қандай жағдай болса да, мұғалімді біз баланың көзінше мәртебесін биік қоюымыз керек. Ол мұғалім үшін емес, бұл баланың өзі үшін. Егер де баланың көзінше мұғалімнің мәртебесі төмен болып тұрса, қалай ойлайсыздар, ол мұғалімді сыйлай ма? Мұғалімнің айтқанын тыңдауға әрекет жасай ма, қалай ойлайсыздар? Бәрібір апайдан көреді, мен білмей қалсам да. Бәрібір мен ұрыспайды, мұғалім дұрысады деген сияқты. Жаңа айтып кеттім ғой, не деген көптеген видеороликтер бар, апайың үйтпесе жанын шығарам дейтін, көп қой ондай роликтер. Сол сияқты жаңағыдай құрметті ата-аналар арамызда бар болатын болса, мүмкіндігінше мұғалімнің беделін көтеруге әрекет жасайық. Жаңағы айтып өткендей, ол мұғалім де үшін емес, сіз үшін де емес, ол баланың өзі үшін. Бала мұғалімді сыйлай білгенде ғана тыңдайды. Мұғалімді жақсы көргенде ғана оның айтқанын түсінеді. Мұғалімді түсіне білгенде ғана оны сыйлай алады. Өкінішке орай, жандай көбінесе айтады, қаталдық таныта беріңіз, балалар қорықпаса сыйламайды деген сияқты. Сол себептен мұғалімнің мәртебесін көтеру қанша заманнан бері айтылып келе жатыр, бірақ өкінішке орай мұғалімнің мәртебесін жоғарылаттық деп айта алмаймыз. Бірақ жаңағындай бір әріп үйреткенге 40 күн сәлем деген, ол тегіне-тегін айтылған емес, бүгін айтылған сөз емес. Бастауыш сынып мұғалімдерін, тем более жаңағы бастауыштың фундаменті бірінші сынып болатын болса, баланың қолына қалам ұстатудан бастап, қызыл көк түсті ажыратуға дейін үйреткеннен бастап, мұғалімдегі оның еңбегін мен айта алмаймын, орасан еңбек, әр оқушыға қанша еңбек. Сол үшін кішкене мұғалімді құрметпен қарап, беделін жоғары қоятын болсақ, баланың деңгейін жоғарылауына бірден бір себеп болады. Сол жағынан да кішкене көңіл бөлейік. Керемет дейді, дұрыс айтасыз дейді, рахмет. Ақырында қойып жатырған сұрақтарға жауап кете берейік. Негізі кішкене айып етпейсіздер, кеше стористе қойылған сұрақтардың көбінесе жауап бере алмай қалуымыз да мүмкін, өйткені 1 сағат уақыт, қазір 9-дан 8 минут кетті. Кішкене регламент қойылғанда келіп отыр. Өйткені жаңа айтып өттім ғой, түсінігі, дұрыс түсінік айта алмайтын бала деген сияқты сондай сұрақ қойылды қазір. Дұрыс түсінік айта алмайды бала қай кезде? Баланың сөздік қоры жоқ кезде. Сөздік қоры қай кезде болады? Баламен кері байланыс болмаған кезде. Баламен контакт болмаған кезде. Контакты жоқ, ол қай кезде? Ата-ана кешке дейін жұмыста болады, кешке келеді, құлағын тыныштығын көздеп, өзі шаршап келді ғой жұмыстан, келгеннен кейін үй шаруасы, тамағы, кірі деген сияқты жас мамандар болатын болса, жастарымыз болатын болса, келгеннен кейін кішкентай сәбилері бар, оған қарау керек, кейбіреуінде ата-анасының жағдайын жасау керек деген сияқты. Қысқасы, орысша айтқанда, не до ребенка болған кезде бала тек қана телефонменен шектеледі, телефон оған жауап беріп жағдайын сұрамайды ғой. Тек қана ойын көреді, үндемей отырып тыңдайды, үндемей отырып көреді, ол ана жердегі сөздерді жаттауы мүмкін, түсінуі мүмкін, бірақ ол кері байланыс жасауды үйренген жоқ. Ода сөздік қоры жоқ. Сол себептен, ал сөздік қоры болмаған балада қалай ойлайсыз, ол түсінгенін айта алады ма? Ол түсініп тұруы мүмкін, бірақ оны сізге жеткізе алмайды. Өйткені олда сөздік қоры жоқ, сәлеметсіздер ме? Өйткені ода сөздік қоры жоқ, контакты жоқ дедім ғой. Бірден бір құрал сөздік қоры болуға, түсінік айтуын қалыптастыруға бірден бір құрал кері байланыс. Менде курсында да өте көбінесе көңіл бөліп жатырғаным сол. Кері байланыс жасай алған бала
сұрақ қойғыңыз келмейінше шаршап тұрсыз, миыңыз артық нәрсені қорытуға шамасы жоқ, шаршап тұр. Жай ғана балаңызбен сөйлесіңіз. Кәдімгі мен сұрақ қояйыншы балам, басқа адам, үлкен кісілер саған сұрақ қойғанда сен қалай жауап бересің? Аты жөнің кім? Жасың нешеде? Қай сыныпта оқисың? Қандай мектепте тұрасың? Оқисың? Мекенжайың қандай? Отбасыңда қанша адам тұрасыңдар? Олар саған кім болып келеді? Я болмаса, дәл сол сұрақтарды қоя бергеннің өзінде баланың сөздік қоры дамиды. Әрі ол кез келген кезде кері байланыс жасай алады. Сәлеметсіз бе, мамандығым дошкольный болып тұр ғой енді. Және осы мамандықпен 0 сыныпқа сабақ бере аламын ба дейді. Енді дошкольный деп түсініп тұрмын, кішкене түсініксіз болып қалды. Негізі қалай десем екен, барлығына бірінші адамның өзінің ниетінде болу керек та. Одан кейін әр балаға сабақ берген сайын сізде практика жиналу керек қой. Ізденсем, оқысам, үйретсем деген бастысы ниетіміз дұрыс болу керек. Ниетіміз дұрыс болу керек. Мысалы, менің өзім көбінесе жаңағындай танитындарыңыз болатын шығар. Балам тұйық қалай ашсам болады? Қазір келесі сұраққа осыған жауап берейін. Мысалы, менің өзімде ұзақ жылдар бойы репетитор болдым дедім ғой. Сол кезде мысалы менде бірінші бастап келгенде маған да өте қиын болды. Неге? Өйткені материалдардың бәрін біліп тұрмын, шығару жолдарын барлығын білемін. Қандай есеп келсе мен қиналмай шығара аламын, өзім түсінемін. Бірақ мен ол кезде, мысалда біраз жыл болып қалды ғой, мен ол кезде бірақ оны дәл сол түсінген күйінде мен балаға жеткізе аламын ба? Мен сол кезде оны ойламаппын. Мысалы, алдыма оқушы келді ғой. Сол кезде мен оқушыға түсіндіріп жатырмын, мен оны біліп тұрмын, бірақ балаға жеткізу қиын болып тұр ғой. Ойым шашырайды. Қайсынан бастап, қайсынан аяқтарымды білмеймін. Дәл ана тақырыптың мақсатын ашуға, мақсатын жетуге қай қадам арқылы өту керек, соны ойымды жинақтай алмаймын ғой. Ойымда сансыз жауаптар, бірақ ананы тиянақты балаға жеткізе алмаймын. Түсініп тұрсыздар ма? Ол білген басқа, түсінген басқа, оны жеткізе алған мүлде басқа. Дәл сол қазір енді өзімнің практикамда болды, қазақша айтқанда шекеме тиді, сол арқылы өттім. Яғни дәл соны мен қазір оқушылармен сіңіруге әрекет жасаймын. Сен бір нәрсені білдің ба, оны жеткіз бірінші. Оны басқаға жеткізбейінше, сен оны түсіндім деп есептеме. Мен оны неге айтып отырмын, өйткені өзімнің басымнан өтті. Балаға түсіндірген кезде мен өте қиналдым бірінші кезде. Дәл сол қиындықтарды мен өзім басымнан өткеннен кейін, курсымда да басты мақсатты қойып отырған кері байланыс. Мұғалімдер кейде 2 рет, 3 рет жасап жатыр бір тақырыпқа кері байланысты. Қай кезде дауысы өзіне сенімді шығады, сол тақырыпты өзіне өзі сенімді түрде айта алғанына көзім жеткенде ғана келесі сабаққа өткізіп жатырмын. Басты құралымыз кері байланыс. Яғни өзімізді бірінші тәрбиелеуіміз керек. Әріптерді қосып оқи алмайтын баламен қалай жұмыс істеуге болады? Минутқа тез оқышын. Жарайды, жаңа кері байланысты түсіндік қой, білгеніміз басқа, түсінгеніміз басқа, оны ойымызды жинақтап, тұжырымды етіп балаға жеткізе алғанымыз ол мүлде басқа. Жаңа балам өте тұйық, қалай ашсам болады деген сұраққа жаңағы сұрақ дәл сол жауабы. Балаңыз жай ғана қасыңызға келмес, тамақ істеп жатырсыз, мүмкін үй шаруасымен айналысып жүрсіз, жай ғана сұрақ қойыңыз балаға. Ешқандай қиын емес, баланың да мазасын алмайтын, өзіңізге де нагрузка болмайтын, жай ғана сұрақтар. Сол арқылы бала ашылады. Сол арқылы ойын жеткізгенде ғана бала ашылып бастайды. Өйткені ойыңды дұрыс жеткіз. Тамаша, дұрыс айтып жатырсың, бірақ кішкене соны тағы да айтып жіберші. Маған қызық болып тұр. Бүгін қандай сабақ болды? Сіз қандай болды? Ол қандай сонда? Деген сияқты бір таң қалып тұрсаңыз, сізді бір шынымен түсінбей тұрған сияқты сезінеді да бала. Ынты-шынтысымен сізге түсіндіруге әрекет жасайды. Бір күн түсіндіре алмайды, 2 күн түсіндіре алмайды. Бірақ кешке келгенде анасының, мен үйге барғаннан кейін сұрайды, маған бүгін анама осыны айтайыншы, осыны айтсам болады екен деген сияқты, ол ой түйеді. Ол бір күн айта алмауы мүмкін, бір апта сізге айта алмауы мүмкін, бірақ сіз тоқтатпаңыз. Шынымен балаңыздың ашылып, ойын жеткізе алғанын қаласаңыз. Өйткені ойын жеткізе алу кері байланыс жасау өте маңызды. Ол кез келген жерінде ойын жеткізгенде ғана өзінің білімін дәлелдей алады. Ол біліп тұр 5-ке, бірақ ойын жеткізе алмағаннан кейін одан не пайда, Сол себептен тұйық баланы солай ашуымызға болады. Жаңағындай оқу жылдамдығы туралы біз өткен сабақта да көбінесе айттық,
сол себептен толық айта алмай қалсам, сол өткен сабақтағы тікелей эфирде сақталған. Сол кезден сол видеоны қарасаңызда 2,5 сағат отырыппын ғой. Сол жерде біраз ақпараттар қосылды, айтылды, қозғалды. Содан да кішкене қарап алсаңыздар болады. Одан кейін бүгін сұрақтардың арасында жандай пікіріңізді айтыңыз, қандай сұрақ қоясыз деген кезде жандай репетиторлық туралы құпиясы деп солай сұрақ қойылған екен. Негізі репетиторлыққа негізі өзім сол жолдан өткеннен кейін ол туралы беретін кеңесім өте көп. Өзімнің тәжірибемнен, жинақталған экспериментімнен негізі қысқаша да сол видеода айтылды. Бірақ толығырақ қарасаңыздар, мен өткенде де айтқам, ол консультациям болады, ақылы консультацияда. Ақылы консультацияда сіз қалай бастайсыз, оқушыны қалай қабылдайсыз, қалай бастайсыз, ата-ананың көзінше қалай қабылдап аласыз, қандай қадамдар арқылы өткен кезде сіз нәтижеге шығарасыз, және қай кезде шығарасыз, нәтиже шығарып бастағаныңызды қалай байқайсыз, оның барлығын ақылы консультацияда беретін болам. Ал бұлар жалпылама обзор сол бірінші видеода тікелей эфир өткендегі эфир сақталған, содан қарасаңыз болады. Сол жерде жалпылама айтылып кеткен. Жаңағы оқу жылдамдығы туралы сол жерде айтылған. Жаңағы айтылған бойынша түсінікті болды ғой деймін. Баладан кейде мұғалімнің не түсіндірген деген кезде өте абай болуымыз керек. Өйткені ол бала бәрін қағып алады, өзінің мойнынан автоматты түрде жауапкершілікті алып тастауына жол бермеуіміз керек. Кейінгі қосылып жатқан әріптестерімізге кеш жарық деймін. Керемет, ақырындап көбейіп жатырмыз. Керемет, қойылатын сұрақтарыңыз болса, әріптестер, ата-аналар қойсаңыздар. Сұрақ қойсаңыздар. Сол жердегі қойылған сұрақтар. Өткенде басқа мектепке ауыстырып едім дейді. Ата-ана болып тұр ғой. Сабағы қайтадан төмендеп кетті дейді. Сәлеметсіздер ме? Сабағы қайтадан төмендеп кетті дейді. Басқа мектепке ауыстырғанда дейді. Осы жерде өте орынды қойылып тұр. Осы сұрақ, осы пікір орынды қойылып тұр. Неге? Кейде ата-аналар баланың ыңғайына қарап, бұл мектепте оқығым келмейді десе, баланың айтқанын тыңдап басқа мектепке ауыстырады. Бұл жерде маған мұғалім ұнамай жатыр, я болмаса ана оқушы ұнамай жатыр, мына оқушы маған тиісе береді деген сияқты сондай сөздер болған кезде баланың талабына тыңдап басқа мектепке ауыстырып жатады. Я болмаса басқа сыныпқа, сол мектептің ішінде мұғалім таңдап ауыстырып жатады. Мен бір нәрсені ескерткім келеді ата-аналарға. Біз баланы ситуациядан қашып емес, ситуациядан шығып, яғни қазақша айтқанда, жағдаяттан қашып емес, жағдаяттан шығуға үйретуіміз керек. Өйткені бұл сыныпта туындап тұрған мәселе, проблема басқа сыныпқа барғанда, я болмаса басқа мектепте алдынан шықпауына ешкім кепілдік бере алмайды. Сол себептен баланы жағдаяттан шығып үйретейік. Кез келген жағдаяттан шығып үйренген бала, кез келген ортаға бейім болады. Әрине ол басқа мектепке ауысқаннан кейін, мүмкін енді басқа жағдаяттар бойынша ауыстырған шығарсыз, мүмкін орын ауыстырған шығарсыз, жер ауыстырған шығарсыз. Сол мәселе бойынша басқа мектепке ауысқан жағдайда ол төмендеуі, ол әбден мүмкін. Неге? Өйткені орысша айтқанда адаптация ғой. Ол пока ол сыныбындағы оқушыларына, ол ортаға, мұғаліміне үйренем дегенше уақыт өтеді. Просто кішкене мұғалім тарапынан қаттырақ кішкене бақылау керек, қаттырақ внимание керек, және оқушылардың қасында кішкене қолпаштау керек. Осындай оқушы келген еді, балалар керемет жақсы екен, сыныбымыз толысып жатыр, досымыз көбейіп жатыр, кішкене қошемет көрсетейік балаларға деп, онын тұрғызып, кәдімде қошемет жасатсаңыз, бала соның өзіне кәдімде марқайып қалады. Және көбінесе оның кішкене болса да жауабына мақтап отыру керек. Сыныптастарының алдына кішкене беделі көтеру үшін. Сол кезде баланың беделі көтерілген сайын өзін еркін ұстайтын болады ол сыныпта. Өйткені ол сыныпқа үйренем дегенше біраз уақыт өтеді ғой. Мұғаліміне бауыр басам дегенше кеш жарық Аманкүл Мендешқызы, Ботакөз әріптес.
кеш жарық, дұрыс. Өйткені басқа мектепке, басқа ортаға бейімделуіне де біраз уақыт кетеді. Ал кейбір баланың сабағы төмендеуіне де солай. Оқушы мен ұстаздың қарым-қатынасы дейді. Оқушы мен ұстаздың қарым-қатынасы кешегі қойылған сұрақтар, ұсыныстар бойынша ғой. Жаңағы айтып өттім ғой, оқушы мен ұстаздың қарым-қатынасы қай кезде жақсы болады? Оқушының алдында мұғалімнің беделі жоғары болған кезде. Ал мұғалімнің беделін көтеретін кім? Ата-ана. Мұғалім беделін ата-ана көтеріп отырса оқушының алдында, оқушы мұғалімді жоғары бағалаған кезде ол мұғалімді тыңдайтын болады, айтқанын түсінетін болады, және сабағы да ол кісінің түсінікті болады. Неге? Өйткені мысалы өзіңіз ойлап қараңыз, ата-ана егерде осының мұғалімі бір жақпайды маған, айтқанын түк түсінбейсің, ана сыныптың мұғалімі анандай, ана сыныпта мынандай мұғалім бар екен, оқушыларының мынандай деңгей шығыпты, нәтижесі мынандай екен, осы мұғалімді түк түсінбедім мен деген сияқты түрлі болады ғой, енді көпшілік болғаннан кейін кездеседі. Дәл сол әңгімелер оқушының көзінің алдында болатын болса, мұғалімнің беделі күн санап түсе береді. Одан кейін мұғалімнің беделін ата-ана сіз балаңыздың алдында түсірдіңіз ба, балаңыздан ешқандай нәтиже күтпеңіз. Өйткені мұғалім беделі түскен кезде ол уже мұғалімді тыңдағысы келмейді. Тіптен кездесіп жатады мұғалімдерге, пән мұғалімдеріне кейбір оқушылар: білесіз ба, сіз өзімен кімнің қызымын, яғни кімнің немересімін деген сияқты. Түсініп тұрсыз ба? Оның бәрі ата-анадан шығып жатқан сөз. Сол себептен, құрметті ата-аналар, баламыздың қиналмай нәтиже шығуын қаласақ, мұғалімнің беделін көтере берейік. Мұғалім, бастауыш сыныбының мұғалімінің еңбегін еш нәрсемен бағалауға келмейді. Менің қолымда болатын болса, жоғары билікке менің даусым жететін болса, мұғалімнің мәртебесін көтеріп қана қоймай, жаңағы әскерилер сияқты белгілі бір уақыттан кейін зейнетке шығаруды ұсыныс қылар едім. Өйткені әр баламен жеке, әр үйдің жеке еркесінің қылығына шыдап, соның мінезіне шыдап, жаңа былайша айтқанда каприздарын көтеріп, әрі тәрбиелеп, әрі білім беру мұғалімдерге, білмеймін, тек қана өзінің мамандығын сүйіп, оқушыны сүйгенде ғана нәтиже шығарылады. Сол себептен нәтиже күтсеңіз, бірінші мұғалімнің беделін көтере біліңіз балаңыздың алдында. Содан кейін ғана нәтиже күтіңіз мұғалімнен. Дұрыс айтасыз дейді, саламатсыз ба? Дұрыс, әрине, өйткені біріміздің тілімізді біріміз білеміз ғой. Кейінгі қосылып жатырған әріптестер, кеш жарық, өлшенбейтін еңбек бастауыш сынып мұғалімдікі, әрине өлшенбейтін сынып. Өйткені қолына қалам ұстай алмай жатқан уақытта қалам ұстатасыз. Дұрыс па? Керемет, рахмет. Ата-аналар болса, сіздерді кері байланыс беріп кетсеңіздер, дұрыс па, менің пікіріммен санасасыздар ма, қосыласыздар ма, қосылмайсыздар ма? Сіздердің де кері байланыстарыңыз қажет. Өйткені үштік одақ қай кезде, мықты болған кезде ғана баладан нәтиже шығады. Яғни мұғалім, оқушы, ата-ана. Дұрыс па, үштік одақ мықты болған кезде ғана біз оқушыдан нәтиже, болашағынан үміт күте аламыз. Сәлеметсіз бе? Және басқа да қандай сұрақтар? Бірінші, сынып оқушыларының сауатты жазуы, баланы қалай оқыту керек? Оқу жылдамдығы, ата-ананың жалобы көп, қалай? Қиын баламен жұмыс, инклюзивті балаларменен жұмыс дейді. Инклюзивті балаларменен жұмыс енді кішкене жандай нәзік мәселе ғой. Ол жайдан жай инклюзивті балалар емес, мұғалім тарапынан өте сабырлықты, ждақаттылықты өте көп талап етіледі. Бірақ енді әрине ол сыныпта оқушы аз болғаннан кейін барып кішкене деңгейінен бастап жұмыс істейсіз. Бірақ мен бір айта кететінім мұғалімге, басты біздің құралымыз, біз оқушыны қабылдап алған кезде ата-ана хабардар болу керек баланың деңгейінен. Бірінші сынып болсын, мектеп алды дайындық болсын, баланың деңгейінен хабардар болу керек. Баланың деңгейі қай жерде тұр, сіздің алдыңызға келгенде. Былайша айтқанда до и после ғой. Өйткені тағы да өзімнің басымнан өткен қателіктерден өттім.
қандай қателіктер арқылы пістім, қандай қателіктер арқылы эксперимент тәжірибе жинақтадым, сонымен бөліскім келеді. Өйткені сіздер де сол қателіктерді жасамас үшін. Мен қандай қателіктерден өттім, баланы қабылдап ал дегенімге қай негізге сүйеніп отырмын. Бәріне бірде топырақ шаша алмаймын, өзімде болды. Сізді асыға тыңдағым келеді. Рахмет, Алла разы болсын. Қандай қателіктен өттім деп отырғаным, мысалы болды. Репетиторлар 2 сынып па, 3 сынып па, қазір есімде жоқ. Бала 2 әріпті қоса алмайды. Онға дейін сандардың бала құрамын білмейді. Қосу азайту былай тұрсын, бәрін жіліктеп айтып отырсыз. Әрине, сіздерге көмектесе, менің сол мақсатқа жеткенім сол бүгінгі эфирден. 2 сынып па, 3 сынып па, қат есімде жоқ, біраз жыл өтіп кетті. Бала менің алдыма келген онда 2 әріпті қоса алмайды, онға дейін сандардың құрамын білмейді. Мен бірақ оның тексеріп алмағым, ата-ананың көзінше. Үсенені жұмыс жасадым, күн демей, түн демей дегенде-ақ, онымен әрине 1,5 сағат қана жұмыс істеймін, өйткені одан артық бала шаршайды. Бірақ бәрібір 12-24-те 7 ол бала менің миымнан кетпейді, деңгейін қалай көтерем, қалай міндетті деңгейге, жаңа мүмкіндік деңгейден міндетті деңгейге, эфирді сақтаймыз, Алла бұйыртса, міндетті деңгейге қалай жеткізем, 24-те 7 миымда тыныштық жоқ. Қандай тәсіл қолданам. Сондай жолдардан, сондай жұмыстар арқылы жасап жүрген кезде бала буындап, 2 әріпті қосып оқыды, буындарды өтті, сөздерге өтіп, диктант жазып бастадық буындардан. Сөйтіп бір күні ата-анасы келіп маған айтады: "Мен балам әлі оқи алмайды ғой" дейді. "Мен балам әлі ежелеп оқиды ғой, әлі оқи алмайды ғой, дұрыс. Диктанттардан қарасам, әлі буындарды жазғызып жүрсіз ғой" дегенде, мен өзіме өзім таң қалдым. Не деген ата-аналар бар менің алдыма келгенде, сонда баланың деңгейін ата-ана білмеген болып тұр ғой. Сол кезде маған ол үлкен, мен өміріме сабақ болды ғой. Ал сол кезде, демек, ата-ана менің алдыма келгенде баласының деңгейін білмеген. Түсінтірсіз, мен қанша еңбек жасадым, менің еңбегімді сол берген арзымаған ақшасыменен өлшеп тұр. Ал бастауыш мұғалімнің еңбегі өлшеусіз, ол өлшеусіз деп айтар едім. Сол кезде барып менің былайша шекеме тиді. Сол кезде ойландым қателік жасағанымда. Бірақ үлкен сабақ болды. Әр істің бір қайыры бар деген содан қалған деп ойлаймын мен. Қандай да бір қиындық кездесе, демек соның артында қайыры бар. Зато ол менің өмір бойыма нәтиже болды, сабақ болды. Одан кейін мен кез келген оқушыны, тіптен осы қазір мектептегі оқушыларымның осының өзінде де менде кездесті. Әкесі айтып жатыр, төлегенің қайда кетіп жатыр деген сияқты, анасы келіп. Нәтижесі мынандай ғой деген. Сол кезде мен үндеместен 31 тамыз күні баладан алған диктантымды, бақылау жұмысын үндеместен анасының алдына қойдым. Үндемей қарап шықты да алдыма қойды. Ол да түсінді, баланың деңгейін мен де түсіндім. Көріп тұрсыз ба? Демек, осы қателіктен өткізбеуіміз керек. Деңгейін анықтап алуымыз керек, әрине. Осылай тікелей эфирге шығып тұрсаңыз жақсы болар еді. Әрине, әрекет мүмкіндік болғанша, бірақ енді кішкене қазір енді жаңа курсын басталғалы кішкене уақытпен санасамын. Алла разы болсын сіздерге. Сіздерге де Алла разы болсын. Уақыттарыңызды бөліп, алтын уақытымызды, алтын деп те айтпаймын мен. Балаларыма да солай айтамын. Тіптен алтынға да бағаламаңдар уақытты деймін. Неге? Өйткені шаман келсе, қалағаныңша алтын сатып ала аласың, ал бірақ уақыттарыңызды сатып ала алмайсыңдар деймін да. Сол себептен баға жетпес уақыттарыңызды бөлісіп алдында отырғандарыңызға сіздерге де Алла разы болсын. Демек, жаңағы мен өткен қиындықтардан, мен өткен қателіктерді жасамаңыздар. Кез келген алдыңызға оқушы келді ма, ол 1 сынып болсын, мектеп алды даярлық тобы болсын, баланың деңгейін тексеріп алыңыз. Өйткені 1 сыныпқа келгенде сіз оны оқытып, жаздырып, бірақ бәрібір көріңіз, қандай әріпті танитынына дейін біліп алыңыз. Бірақ ол үшін сізде өзіңізде түртіп алуға дайын, өзіңізге жаңағындай оқу жылдамдығы, сөздік қоры, 10-ға дейінгі санның құрамы, 20 көлемдегі сандар деп өзіңізге қысқаша кесте құрып қойыңыз. Оқушы келеді алдыңызға, атыңыз жоғары жағын атсыз жеріңіз жазасыз да, оқу жылдамдығы, егер де ол оқи алатын болса, ал 1 сынып болатын болса, жай ғана сөздік қоры, тез реакция жасап беру деймін, яғни жылдам жауап беруі баланың. Ол неге керек? Сіз сұрақ қойып тұрған уақытта бала сол момент сразу реакция жасап сізге жауап бере ала ма? Аты жөнің кім деген кезде,
аты жөнім мысалы Мақсат Басқар деген сияқты сыра жауап бере ала ма, жоқ үндемей бетіңізге қарап тұрып 2-3 рет сұрағанда барып аты жөнін айта алады ма, соны да ата-ананың көзінше бақылайсыз және ата-анаға оны айтасыз. Сразу реакция жасай алмады бала. Ол дегенім сөз, ол деген сөзіміз тыңдалым дұрыс қалыптасып тұрған жоқ, айтылымда соответственно нашар деген сияқты ата-ананың көзінше қабылдап алуымыз керек. Жас маман дегенге қалай дейсіз? Өте қарапайым, кішіпейілсіз. Деңгейін анықтаудың қандай әдістері бар? Иә, дәл осылай айтып тұрмын ғой, сіз өзіңізге кесте жасап аласыз. Смотря қандай сыныптың деңгейін анықтайсыз. Мысалы, бірінші сынып болатын болса, бірінші сыныпқа бала қандай дәрежеде келу керек. Кейбіреулер, мысалы, балабақшадан кәдімгідей әріптерді танып, түрлі мұғалім, түрлі тәрбиеші, түрлі балабақшалар бар ғой. Кейбір балабақшалардың балалар кәдімгідей әріптерді танып, буындарды қосып келеді. Ал кейбір балабақшадан өкінішке орай тек қана сурет салғанда мәз болып келеді. Әртүрлі ғой. Сол себептен бірінші сыныпқа жай ғана оқу жылдамдық деп түртіп қоясыз, 10-ға дейінгі сандардың құрамы кесте жазып қоясыз өзіңіз. Міне аңызға плюс минус деп солай белгілеп қоясыз да, және міндетті түрде ауызша кері байланыс алуыңыз керек. Яғни ол қарапайым сұрақтар, жаңада айтып өттім ғой. Аты жөнің кім? Содан бастайсыз. Кейде ол әрине алдыңызға келгенде ол үркіп тұрады, кәдімгідей жақындағысы келмей, анасының бауырына тығылып, және анасында да сізге баланы сеніп тапсыруына болатындай сіз балаға былайша айтқанда подход жасауыңыз керек. Балаға сіз үрке қарап, сізде баладан бес-бетер болып үрке қарап, аты жөнің кім деп жаңағыдай дүңкілдеп дөрекі сөйлеп тұрсаңыз, бала біріншіден сізге жолақсы келмейді, екіншіден ата-ана да сізге сеніп тапсыра алмайды. Өз басыңыз мысалы балаңызға дөрекі сөйлеп тұрса, тапсыра аласыз ба? Бірінші кезде танымастан бұрын. Олай кішкене тәртіпке аламыз, бала өзіңізге бауырға басқанда ғана. Сізде математика курсы бар ма? Иә, курс қазір басталды, Аллаға шүкір. Енді басталса да мұғалімдердің отзывтары жақсы. Іздегенге сұраған деген курс болып жатыр деп кері байланыс жасап жатыр. Ол жөнінде тағы да ораламыз, жаңағыдай не уақыт болса. Жаңа баланы қабылдау туралы айтып жатыр едім, соған қайтадан оралайын. Сол себептен сізге баланы сеніп тапсыру үшін ата-ана сенімді көңілмен, тоқ көңілмен алдыңыздан кету үшін балаға барынша мейірім қоясыз. Сол кезде ғана ол жауап берген. Солай арқылы да, кәне аты жөніңді айта қойшы, кәне жақындашы маған, екеуміз жақсылап танысайық, кәне деп. Кейбір балаға осылай бір мүмкін 5-7 минуттай сіз еркелетіп отырып бастайсыз. Ал кейбір балаға кәне келе қойшы, кәне жақсылап танысайық деген кезде әртүрлі бала бар ғой, кейбіреулер уже үйреніп қалған кері байланысқа. Ол кезде кәдімгідей келеді да, тақылдап тұрып аты жөнін айта салады. Ал кейбіреулер өкінішке орай даже қанша сұрасаң да анасына бір қарап, сізге бір қарап тұр, зорға дегенде айтады. Содан-ақ сіз баланың деңгейін білесіз. Аты жөнің кім, жасың нешеде, қай жерде тұрасың, ол қала ма, ауыл ма, не үшін қала деп ойлайсың, ауылда таныстарың бар ма, үйде отбасында қандай, сондай сұрақтардың тізімін өзіңізге түртіп алсаңыз болады. Сондай сұрақтарды жасап. Эфирді Алла бұйыртса сақтаймыз. Керемет түсіндіресіз, рахмет. Сондай сұрақтардың өзіңіз 10, тіптен 20 сұрақ табылады. Соның бәрін тізіп жазып аласыз. Неге 20 сұрақ? Өйткені кейбіреулер тақылдап жауап беріп отқанда, даже 20 сұрағыңызға да жауап береді. Сол арқылы сіз деңгейін анықтап аласыз. Ал деңгей төмен болып тұрма, кері байланыс жасай алмадыңыз, оны анасына міндетті түрде ескертесіз. Неге? Өйткені айтасыз, сізді қайта-қайта алдыма шақырып мазаламауым үшін баланың кері байланыс жасауы, яғни жылдам жауап беру өте қиын болып тұр. Ол деген сөз балада сөздік қоры ақсайды, кері байланыс жасай алмай тұрма, демек балада контакты аз деген сөз. Ал сізден менің кішкене өтінішім, азғантай ғана өтінішім бар, сізді қайта-қайта шақырып мазаламас үшін сізге сал десем сала алмай тұр, сомен кішкене жұмыс істеп маған жәрдем беріп жібересіз. Мен қостыруды үйрете алмаймын, бала автомат түрде саусағыңа 4 салшы дегенде автомат 4 саусақ, 6 салшы дегенде автомат түрде былай көрсетпеді ма, демек олда кішкене кешеуілдеу бар деген сөз. Оны міндетті түрде анасына ескертесіз. Ол мен ертең оқуыма қиын болады, мен оқудан қашпаймын, үйретуден қашпаймын, баланың өзі қиналып қалады деген сияқты. Сол үшін сіз маған кішкене ғана жәрдем бересіз.
сөздік қорын көбейтуіміз керек. Үйде маған соны үйретіп жібересіз, мен ертең келгенде сұраймын, осы сұрақтардың бәрін мен қоятын боламын деген сияқты бала ата-анаға сондай өзіңіздің жұмыс жасау методикаңызбен кішкене таныстырып жібересіз. Эфирді сақтаңызшы. Міндетті түрде, алла бұйыртса, керемет түсіндіресіз. Рахмет. Барынша жаңағындай қазақша айтқанда судың да сұрауы бар дейді ғой, дұрыс па? Мен оқушыларыма да солай үйретемін. Мүмкін ол бірақ тамшы су шығар деймін да, тамып тұрған. Қазір жаптың, қазір енді бізде барлық жағдайымыз бар мектепте. Мысалы сыныбымыздың өзінде мысалы ыстық су, суық су ағып тұр. Кейде балалар ұмытып асығып жаппай кетеді. Жай мықты жаппай алды. Су көз айтам бұларға. Әр колонкадан осындай бір тамшы су таматын болса, қанша сұрап болады балалар. Судың да сұрауы бар деген сөз тек қана ол суға ғана қатысты айтылған нәрсе емес. Бірақ дәл судың да сұрауы бар екенді ұғынуымыз керек. Неге? Өйткені бір тамшы суға зар болып отырған не деген мемлекетте балалар бар. Не деген балалар көлшіктегі суды сүзгіден өткізіп, соны қолданып жүрген балалар бар деп сондай жағдайларда балаға түсіндіріп отыруымыз керек. Яғни бала жауапкершілікті де сезіну керек. Яғни бала өзінің кереметтей өмір сүріп жатырған, кереметтей мектепте өмір сүріп жүргенін түсіну керек. Яғни бүгінгі күнге былайша айтқанда, біздің тілімізбен айтқанда шүкіршілік ете білуін қамтамасыз етуіміз керек. Өйткені не деген мысалы жасөспірімдердің арасында мысалы не деген олимпиада әлем чемпиондары шығып жатыр, қолы жоқ, аяғы жоқ, бірақ әлем чемпиондары бәріміз білеміз. Кейде мен соларды айтам, қолым жоқ, аяғым жоқ демеді, өмірге құлшынысы арта білді. Бірақ сендер кейде өкінішке орай сол қолды, аяқты дұрыс қолданбайсыңдар. Аяқтарымыз бізді білім алуға, ізденуге, бір-бірімізбен араласуға, жақсы жерге баруға, жақсы қадам жасауға берілді. Бір-біріңді теуіп, бір-біріңді балағаттау үшін тілімізді берген жоқ. Бір-бірімізді теуіп, не болмаса партаны теуіп үшін берілген жоқ аяғымыз деген сияқты. Сол кезде балаларым айтады, сіз кейде бізге аянышты нәрсені айтасыз дейді. Мен аянышты нәрсені айтып тұрған жоқпын. Ол өмірде бар нәрсе. Біздегі 12 мүшеміз сау ма? Аллаға шүкір, көзімізбен көріп, өзіміздің тілімізбенен ойымызды жеткізіп тұрмыз ба? Біз соған шүкіршілік етуіміз керек және соны жақсы нәрсеге қолдануымыз керек деген сияқты. Қандай сұрақтар бойынша әңгіме айтқанымызды қалайсыздар? 38 минут уақыт кетіпті. Қол бұлғап жатырған әріптестерге барлығыңызға кеш жарық. Сол сияқты әр істің бір қайыры бар деген сияқты, әр қиындықтан бір қайыр көре білдім. Әр өзімнің еңбегіммен жеміс көрген сайын соның рахатына сезіне білдім. Одан кейін бір есіне шығып кетпей тұрғанда айтайын. Бас аяғы 20-дан астам ғана адам тыңдап отыр. Оқырмандарыңыз еселене берсін. Аумин. Енді былай ғой, менің мақсатым, менің өзімнің ойыммен бөлісу. Ал кім тыңдағысы келеді, менен керек мәлімет болып қалады, осы кісіден бір нәрсені түртіп алайын деген кісі, ол өзі біледі. Ал менің мақсатым өзімнің ойыммен бөлісу, мен жасаған қателіктерді жасамауға, сіздерге сондай кеңестермен бөлісу, бір сағат болса да сіздерменен дидарласу. Ал қалғанын тыңдағысы келген, келмеген, ол кісінің, былайша айтқанда, ол өзінің еншісінде. Бірақ бетіп қарап тұрсам, соңғы кезде күніне 100-ден аса оқырман қосылып жатыр. Бір күнде 100-ден аса оқырман қосылып жатыр. Өткенде ғана сияқты еді, оның болдым деп сүйініш сұрағаным қазіргі таңда уже алла берсе 11.000-нен астық. Шүкір, стористарда да кейде пікірлермен, кеңестермен бөлісіп жатам. Кемі 600, я болмаса 700-ден аса стористі қарайды. Енді ойлаймын, сол жерде де кішкене бір керек мағлұмат алып жатырған шығар деп. Сәлеметсіз бе, мен болашақ бастауыш сынып мұғалімімін. Болашақ ұстазға қандай кеңес берер едіңіз? Болашақ ұстазға берер кеңесім өте көп. Ал бірақ жаңа жалпылама айтылып жатыр, осы прямой эфирде, стористерде де айтылып жатыр. Бірақ тереңірек білгіңіз келсе, шынымен кеңес алғыңыз келсе, ізденгіңіз келсе, жандай ақылы консультациям бар. Оғанда алуыңызға болады. Бірақ болашақ ұстазға менің, болашақ бастауыш сынып мұғаліміне тем ойлар, менің айтатыным, бірінші сіздің басты құралыңыз баланы жақсы көру.
баланы жақсы көрген кезіңізде сіздің мейіріміңізді сезінген бала сізді тыңдай біледі. Сіздің тәртібіңізге, талабыңызға шыдай біледі. Неге? Өйткені сіздің көзіңізден бәрібір ол мейірімді көріп тұр ғой. Сіз ұрсып тұрған болуыңыз мүмкін, ашуланып тұрған болуыңыз мүмкін, бірақ ол сізден бәрібір мейірімді сезінеді. Сол арқылы сізден теріс айналмайды. Тіптен кейде мен ондай болса мен басқа сыныпқа ауыстырайын, я болмаса басқа сынып ала салайыншы мен деп кейде ренжимін. Сол кезде жоқ дейді. Мен хотя ұрсып тұрмын, кейде болады ғой, бала айтқанын тыңдамайды, қабылдауы қиын болып кетеді кейде. Сондай кезде жаңағындай солай деп айтсаң, бала жоқ деп ренжіп кетеді. Жоқ, олай емес, тыңдаймын деген сияқты. Сол себептен болашақ мамандарға айтарым, бірінші баланы жақсы көріңіз. Бауырыңызға икемдей біліңіз. Кейде түсінбегеннің өзіне балалар ренжіп, көздерінің тамшылары тамып отырады. Неге? Өйткені түсінбейді, сұрайын десе кейбір балалар ұялады, қорқады, кейбіреулер даже. Неге сұрамадың десең, ұрсатын шығар деп қорықтым. Сол кезде тіптен мен кейде өзім тәжірибемде орнымнан тұрып, баланы кәдімгідей қапсырып құшақтаймын. Неге ұрсады екен мен? Сен білмей тұрсаң ұрсам ба? Онда мен не үшін отырмын? Ай қарап жүрмін ба? Жұлдыз санап жүрмін ба? Мен не үшін жүрмін отырмын алдымда? Мен сендерге білмегендерімді түсіндірмесем деген сияқты баланың мойнына сенімділігі артырасыз. Сол кезде ғана деп барып бала ары қарап сен сұрай бастайды. Ол да нәтиже шығарудың бір тәсілі. Алла разы болсын, сіз секілді тәжірибесі көп ұстаздан білмегеніміз үйреніп жатырмыз. Рахмет. Мен сізде осылай үйренгісі келетін мұғалімдердің өзіне ырза боламын. Өткен эфирде де айттым ғой, өйткені біздің болашағымызды сеніп тапсырамыз жас мамандарға. Бәріміз де жас маман болдық, бәріміз де үйренгіміз келді, ізденгіміз келді, бірақ біздің кезімізге қарағанда қазір өте мүмкіндіктер көп қой. Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі қалаған мұғаліміңне қалаған сабақ ала аласың қазір. Үйіңде отырып, бала-шағаң қасында отырып біліміңді ала аласың. Өте керемет еді. Рахмет. Жаңағы математика курсы бар ма дегенге тоқталып өтейін. Математика курсы бар, нөлден бастап курс өтіліп жатыр, басталып кетті. Бірақ қазір қосылып жатырған мұғалімдер де бар. Мына күні басталды, мына күні аяқталады, енді кешіктіңіз деген әңгіме жоқ. Неге? Өйткені әр мұғаліммен жеке кері байланыс болып жатыр. Жеке. Әрине ол кездегі баға емес, әрине қазір, бірақ бәрібір жеке кері байланыс болып жатыр. Өйткені мен сабақты жібердім, мұғалім тыңдайды, бірақ конспект жазуын қадағалаймын, кері байланыс жасайды. Қалай? Кері байланыс жасағанда сабақты 2 рет тыңдайды, 3 рет. Кейбір мұғалімдер 1 рет тыңдап сырас кері байланыс жасап жатыр. Сол кезде мен түзету кері байланысын қайтадан жасаймын. Мына жерде мына сұрақты ашпадыңыз, мына жерде кері байланысыңыз дұрыс болмады, соны қайтадан жіберіңіз деп түзету кері байланысын жасаймын. Мен түн болып кетсін, мен бірақ ол мұғалімді тыңдаймын, қайтадан жіберем. Мұғалім соны өзінің тілменен қайтадан кері байланыс жасайды. Бірақ міндетті түрде кері конспект жасайды. Өйткені түртіп алу әдісі ол өте нәтижеге жеткізетін. Өте қолдағанда ол ыңғайлы. Бағасы қанша? Бағасы курстың біз 3 пакетке бөлдім. Қола пакет, күміс пакет, алтын пакет деп. Вебинарға, сол күні вебинар болғанда соңына дейін қатысқан мұғалімдерге жеңілдік болды. Одан кейін іле-шала өзіміздің мерекеміз басталды. Сол мерекеміздің құрметінде сол кезде алған мұғалімдерге жеңілдік болды. Ал енді кішкене басқаша баға. Дәл қазір қола пакет алтын 25 мың еді, қазір қола пакет 40 мың. Күміс пакет қазір 65 мың, ал алтын пакет қазір 120 мың. Алтын пакеттің ішінде біздің 33 500 теңгелік көрнекілігіміз, яғни 16 көрнекілігіміз 33 500 теңге. Дәл қазіргі таңда сол кіреді. Жеке консультация кіреді. 2 ай бойында жеке консультация жасаймыз. Өйткені курс математика пәні бойынша ғой, нөлден бастап. Ал мұғалімде тек қана математикада емес, басқа сабақтардан да қиындықтар кездесіп жатады ғой. Жаңағындай еркелеп жатырған, мінез көрсетіп жатырған, тіптен ата-аналармен жұмыстың өзінен де сол 2 ай бойында мен ол кісіменен кері байланыс жеке консультация беріп отырамын. Ол сол алтын пакетке кіреді. Және 33 500 теңгелік көрнекілігіміз кіреді. Аптасына 1 рет, мүмкін жеке өзіменен видеозвонокпен кері байланыс болады, мүмкін групповой, яғни мұғалімнің жасап жатырған кері байланыс, яғни алып кетуіне байланысты. Сол бойынша курстардың бағасы солай. Ал жаңағында 40 мыңдық қола пакетте, ода да кері байланыс
міндетті түрде болады. Өйткені мен бәрібір менің мақсатымның өзі нәтиже шығару ғой. Яғни курсты аяқтаған кезде 2 ай бірге боламын дедім ғой. Курсты аяқтаған кезде мұғалім менің алдымда, менің курсымнан кейін кез келген тақырыптан баладан қалай кері байланыс алуды үйреніп шығады. Тақтаның алдында еркін тақырыпты түсіндіре алатын дәрежеге жеткізіп, Алла бұйыртса, Алла қуат беріп, Алла аузыма сүбелі сөз салып тұрса, сол дәрежеге жеткізе. Мысалы, қазір кері байланыс жасап жатыр. Даже кейбір мұғалімдерім өте ырза болып, қуанып отырмын. Тіпті видео жіберіп жатыр кері байланыстан. Сол видеодан, мысалы, мұғалімнің тұрған тұрысына дейін мен кері байланыс жасап жатырмын. Сабақ кейде мұғалімдер былай, енді және жас мамандар бар, түрлі ғой енді мұғалімдерге, енді білетініміз бірақ 9 ғой, іздене береміз. Сол кезде мысалы мұғалімнің өзі түсіндіріп жатырған уақытта тұрған тұрысына дейін мен кері байланыс жасаймын. Сіз сабақты түсіндіріп тұрған уақытта тақтаға қарап түсіндіріп жатырсыз, бірақ баланың қаншалықты қатысып жатырғанына кішкене көңіл бөлмей қалдыңыз. Сіз осы жерде осылай тұруыңыз керек еді. Мына жерде сіз өзіңіз сұрап, өзіңіз жауап беріп жібердіңіз. Осы жерде маған қайтадан кері байланыс жасаңыз, міндетті түрде мен күтіп отырамын, ұйықтамай. Деген сияқты мұғалімдерге солай талап қойылады. Неге? Өйткені менің мақсатым, әрине әр сабақта мақсат қоямыз ғой. Курс түгілі, менің өзімнің курсымда да дәл сол мақсат. Мен мақсатқа жетуім керек. Алдыма келген әрбір ұстазың сол мақсатқа жеткізіп барып жетудің қадағалаймын. Сол үшін 2 айға созып отырмын. Өйткені кейде мұғалімдерге айтып жатырмын, сіз асықпаңыз. 25 сабақ, ода бірақ тақырып көп. Ода 40-тай тақырып бар, бірақ 25 сабаққа кірістірдім. 25 сабақты жібердім, 25 күнде бітеді деген сөз емес. Өйткені бір сабақты кейбір мұғалімдеріміз 2-3 күн кері байланыс жасап жатыр. Ал кейбір мұғаліміміз бір сабақтан сразу кері байланыс жасап жатыр. Әрқалай. Ол әрине кейбір мұғалімдерге мен солай кеңес беріп жатырмын. Репетитор есебінде сразу қасыңызға бір оқушы алыңыз деп олай жасап жатырғандар да бар. Кәдімгі видеомен оқушыны алдына отырғызып, қалай жұмыс жасап жатыр, соны видео ретінде де беріп жатыр. Неге? Өйткені тыңдады, аудио арқылы маған кері байланыс жасады, конспект жасады, бірақ дәл соны оқушыға қалай түсіндіреді. Сол жайында да оны өзін байқап көреді. 2 ай көлемінде менің бақылауымда болады. Курс жайында сол. Курс жайында тағы да толығырақ білгіңіз келсе, жандай номерлеріңіз қалдырсаңыздар, сол жөнінде тағы да қосымша айтылатын болады. Тағы қандай сұрақтар бар? Мен телефонымды алып кетіпті ғой. Телефонымды бер. Өзіндікіне беріп жіберсінші. Так, 12 сәлеметсіз бе? Одан кейін Шымкент қаласында тұратындарға тағы бір кішкене жаңалық айтқым келіп тұр. Шымкент қаласында болатын болса, ертең әріптесіміз келіп, мүмкін арамызда отырған шығар. Ертең келіп, офиске келіп, көрнекілігімізбен танысып, өзіменен танысып, курс бойынша толық курс жөнінде толық мәлімет алып кетуге ертең бұйыртса 6-да жолығатын болдық біздің офисте. Егер де Шымкент қаласында тұратындарыңыз болса, келсеңіздер болады. Тегін консультация, тегін мастер-класс ертең 6-да сол жерде курс жөнінде білгім келген. Номеріңіз қалдыра беріңіз, мен соңында хабарласатын боламын. Негізі жаңағы менің айтып отырғаным айттым ғой, өзімнің қателіктерімді бе. Сол сияқты кейде өзімізді кішкене жоғары санап қоямыз сабақтың барысында. Барлығын білетін сияқты болып тұрамыз. Бірақ ізденуіміз керек. Біз оны қай кезде білем деп айта аламыз. Біз балаға білгізген кезде, бала түсінген кезде, демек біздің білгеніміз ол. Балаңыз түсінбеді ма, демек әлі біз білген жоқпыз. Әлі де ізденуіміз керек. Әлі де білім алуымыз керек. Зерттеуіміз керек, эксперимент жасауымыз керек, тәжірибе жинақтауымыз керек деген сөз. Өзіңіз ішіңізден біліп тұруыңыз мүмкін, ол балаға жетпегеннен кейін оны білдігі деп санауымыз кішкене әлі ертерек болады. Еш адам бар? Заряд өшіп отырмын.
Ата ананың жалобы көп деген жаңа баста қазіргі оқулықтар жайлы ойыңыз сапасы туралы айта кетсеңіз. Қазір ата ананың жалобы көп деп кешегі неде опроста қойылған екен. Ата ананың жалобы көп, ол қанша уақыттан бері келе жатырған нәрсе, ол негізі бола береді де. Қай кезде жалоб болады? Мұғалімнің еңбегін бағаламаған кезде. Қай кезде жалоб болады? Баланың өз баласының деңгейін ата-ана біле бермеген кезде. Кейбір бала, бәріңіз келісесіздер, кейде ренжіп те қаламыз ғой, мен басқаларға сонда сыбырлап айттым ба, енді қанша айтып жатырмын ғой деген сияқты болады. Сондай кезде өзінің баласынан көбінесе көрмейтін кезде сондай жалоб көп болады. Кейбір ата-ана түсіністікпен қарайды. Жандай, шынымен қабылдау қиын, қазір айтып отырған қазір ұмытып қалады деп кейбір ата-ана шынымен мойындайды, ал кейбір ата-ана өкінішке орай оны өзінен көрмейді, өзінікін көрмейді. Қазіргі оқулықтар жайында жаңа айттым ғой, егер де менің қолымда билік болатын болса, билікке даусым жететін болса, мен біраз нәрсені өзгертер едім. Қазіргі оқулықтар жайында әрине оқулықты сынайтын мен емес, бірақ маман ретінде сол оқулықпенен тікелей қолданып, оқулықпенен оқушыменен бетпе-бет келіп жатырған мұғалім ретінде менің айтатыным көңілім толмайды. Қай жеріне? Мысалы, бір тақырыпты бастайды. Сол тақырыпты мақсатқа жету үшін қанша тақырып, қанша тапсырма сол мақсатқа жету үшін беру керек, қанша тапсырманы орындаған кезде сол мақсатқа жетеміз, оны ескерілмей кетеді. Сол тақырыпқа байланысты бір ғана есеп беру мүмкін, қалғаны әйтеуір жаңағыдай ешқандай мәні жоқ, мағынасы жоқ, тіптен ол тақырыпқа қатысы жоқ тапсырмалар беріледі. Сол арқылда кейде түсіндіруіміз, үйретуіміз қиын болып жатады. Баланың есте сақтауын қалай күшейтсе болады? Баланың есте сақтауменен өте көп жұмыс жасау керек. Ол үшін жаңағыдай бірінші сөздік қоры ғой. Сөздік қоры, содан қазіргі жауап берген қайтадан ізінше сұрау керек. Мән беріп сұрау керек, есіңіз қалатындай қылып сұрау керек. Мысалы, осы жерден бір айта кетейін, кейде біз қателік кетіп жатады. Мысалы, кейбір терминдерді балаға жаттатқан кезде есінде қалатындай терминдермен жаттатамыз ғой. Мысалы, қосудың ауыстырымдылық заңын, кеше курсында да сол мәселе қозғалды, жаттату керек. Сол жаттату қалай? Қосылыштардың орнын ауыстырғанмен мәні өзгермейді, ол рас, бірақ олай жаттататын болсақ, бала терімділік қасиетінде де андай қылмайды ғой, мәні өзгермейді ғой, дәл сол болады ғой, теріп алған кезде де. Бірақ именно оның ауыстырымдылық қасиеті екенін балаға біз қалай түсіндіреміз? А мен бұны қосып жаздық, және теңдіктен кейін Б қосу А деп, А мен бұның орнын ауыстырып қойдық қой. Орнын ауыстырдық, бірақ мәні өзгермейді. Орнын ауыстырдық, демек осы ауыстырымдылық қасиеті деген сияқты беріп тұрған өрнекпенен атауын сәйкестендіре білгенде ғана есінде қалады. Бала есінде сақтау қабілеті төмен болып жатса, сондай терминдерді, яғни сөз тіркестерін солай сәйкестендіру арқылы ғана жаттата аласыз. Көбейту таблицасын қалай үйретуге болады? Көбейту таблицасын біз өзіміз сол өте ұзақ жылдар бойы жаттату қиын болып, бала ұмытып қала бергеннен кейін, енді білетінде боларсыздар, көнекіліктермен айналысамыз, сол көнекіліктеріміз арқылы жаттатамын. Жаттықтырғыш карточкаларменен. Менің өзімнің парақшама кірсеңіздер, тез үйрен деген біздің өзіміздің көнекіліктер жинағының мен өзім авторым. Сол парақшамызда сол жерден көп оқушылардың жұмысын қалай жаттатуға болады. Сол арқылы да сол парақшаға өтіп те көрсеңіздер болады. Менің парақшамнан арқылы өте аласыздар. Тез үйрен деген парақшамызға. Мысалы, сол жаттықтырғыш есептеймін деген сияқты. Яғни баланың жылдамдығын арттыру қабілетінде дамытуымыз керек. Қатып қалып жатыр, сіздегі байланыстан болар, менде бірақ қатып қалып жатырған жоқ. Жақсы. Курс жайында, көрнекіліктер жайында білгілеріңіз керек келсе, номер қалдырыңыз, міндетті түрде
де хабарласамыз, иә. Тағы кімде қандай сұрақ бар, былайша айтқанда. Өзімнің ойымды білдірем, әрине, бір жаңалық ашып жатырған жоқпын, ешқандай Америка ашып жатырған жоқпын, жай ғана өзімнің тәжірибемде кездескен сондай ойлармен ғана бөлісемін. Азғанда уақыт қалыпты, 5 минут қалыпты. Қандай өздеріңізде қандай жоспарлар бар? Сіздерде тәжірибелеріңізбен бөліссеңіз, мен де білгім келеді, мен де тәжірибе алмасқым келеді, үйренгім келеді. Мен үйренуден, ізденуден ешқашан тоқтағым келмейді. Алла зейінімізді ашып қойды ма, Алла күш қуат берді ма, іздене бергім келеді. Сол сияқты сіздердің де жандай жасап жатырған тәжірибелеріңіз болса, іске асып жатырған әдіс тәсілдеріңіз болса, бөлісіп отырсаңыздар. Кеш жарық, бірақ кеш қосылып жатырсыздар, өте 4 минут қалды уақытқа. Бірақ эфир сақталады. Кешегі жолда эфирде енді көп адам отыр деп айта алмаймын, бірақ біраз адам одан кейін хабарласты, рахметін айтты деген сияқты. Біраз неше мыңдаған просмотр жинады. Апай, мен жас маман едім, сізден үйренгім келеді. Сізге мен қазіргі айтар кеңесім, сіз номеріңізді қалдырыңыз. Сөйтіп, қазірше жай ғана ақылы консультацияма қатыссаңыз болады. Мысалы, сол консультацияда сізге мен біраз ақпарат қарауыңыз өте керемет. Аз уақыт қарасам да өзіме керекті көп нәрсе түртіп алдым дейді. Керемет, керемет. Түртіп алу әдісі сізде жақсы қалыптасқан сияқты. Қатып қалды дейді. Менде қатып қалып жатыр. Түртіп алғаныңыз әрине өзіңізге жақсы. Осы аз уақыт ішінде біраз ақпарат беріп үлгерсем, әрине ол менің бүгінгі мақсатым. Жеткенімді білдіреді. Осыменен эфирді аяқтағым келіп отыр. 2 минут уақыт қалды. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменге номерлеріңізді қалдырыңыздар. Міндетті түрде сіздерменен хабарласатын боламыз. Сіздерге эфир ұнаған болса, әрине мен қуаныштымын. Алла түн тыныштығын берсін. Көп рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Сау болыңыздар.